Армыстар құрметті көрермен қауым, эфирде ашық айтай хабары. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев жаңа жылдың алғашқы күндерінде Егемен Қазақстан газетіне сұхбат беріп, түрлі тақырыпты қозғаған болатын. Бүгінгі хабарымызда сол сұхбатта айтылған өзекті мәселелер, еліміздің алға қадам басу бағыттары туралы әңгіме қозғаймыз. Ал студиямыздың қонағы ғалым, филология ғылымдарының кандидаты Сәбит Жанбек. Сәбит Нұрмахметұлы, сәлеметсіздер. Студиямызға қош келдіңіз. Жаңа жылда жарық көрген мақала туралы жалпы ойыңызды білсек. Енді біз Қазақстан Республика президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың мынау Егемен Қазақстан берген сұхбатын қоғамымызда талқыланып жатыр. Біраз ой салатын көп нәрселер бар екен. Енді бұл тұрғыда бұл материалдармен танысып шықтым өз басым. Білесіз. Аха, Қасым-Жомарт Тоқаев бұл жолы халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы туралы тағы да айтты. Жергілікті жерлерде облыс аумағында осы тұжырымдама өз деңгейінде орындалып жатыр деп айта аласыз ба? Енді мынау халық үнін еститін мемлекет деген, жалпы үкімет деген бұл дұрыс тезис, дұрыс ой. Жалпы біздің мынау қоғам демократтандыру, я әділетті қоғам орнату. Мына осындай мәселелерде әрине бұл концепцияның, бұл тұжырымның өз басымыз қолдаймыз. Бұны енді әрине біз енді қордаланып қалған осы 30 жылдықта болсын, бұрынғы тоталитарлық кезең болсын, мынау жаңағы бюрократиялық мемлекет қой, енді бюрократиялық мемлекеттік ұйымдар жалпы енді бұл жаңағы біздің тарихымызда жалпы патшалық Ресей болсын, кейінгі Совет одағы болсын, жалпы көп бір тарихи өткелектен өттік. Сонда міне шынында да халықтың үнін есту кейде мына бюрократиялық неге органдар дейміз ба, ұйымдарға өте қиын ғой. Міне сонда мен ойлаймын, осы не жаңа бір қадам арқылы жаңағы халық үнін еститін үкімет деген, яғни сонда үкімет мына халықпен тікелей нету керек, оның жаңағы халық қадірі, мұң мұқтажы дейміз ба. Міне осы тарапта біз бұл ойлардың барлығын мен құптаймын. Яғни біздің мынау азаматтық қоғам дейді, үкімет пен халықтың арасында осындай азаматтық жаңағы тегершіктердің, жүйенің, институттың осы нығаюына әсер етті ме деп ойлаймын. Сондықтан енді халықтың мұң мұқтажы жаңағы, әсіресе жаңа сіз айтып отырсыз, жергілікті жерлерде дегенде бұрынғы біздің инерциямыз бар ғой, міне соған үйреніп қалғанбыз. Көп жерде енді әттеген нелер болып жатады да, орындалмайды. Халықтың да мұң мұқтажы жаңағы айтылып жатады. Енді көп мәселесі, қымбатшылық болсын, инфляция болсын, экономикалық жаңағы өрлеу болсын, міне осындай да көптеген енді мәселелер енді жұртты тыншытпайды. Сондықтан да бұл бірден іске асып кететін нәрсе емес. Бірақ осы көзқарастың, осы мынау қадамның өзі, беталыстың, көзқарастың орнығуын өз басымыз құптаймыз. Орындалмай жатқан фактілер бар, оны естіп те жатамыз, көріп те жатамыз, елімізде айтылып жатыр. Бірақ дегенмен де мен өз басым ойлаймын, бұл бірден іске асатын нәрсе емес, бұл ақырын ақырын өз асатын процесс, жаңағы әлеуметтік қоғамдық процесс деп есептеймін. Елімізде бейбіт шеруге тыйым салынбайды, ал жаппай тәртіпсіздіктің кел кезген түріне тосқауыл қойылатындығы және елімізде заңмен тартып қана үстемдік құруға тиіс деді ғой президент. Енді бұл мақалада осылай айтылды. Жалпы кеше қаңтар оқиғасына байланысты көптеген мәселелерді енді жаңағы қасірет қаңтар деп жатамыз. Міне осындай мәселеде әрине бейбіт шеруге тыйым салынбайды деп енді барлығы жаңа қолға алынып жатыр, жаңа концепциялар, жаңа тұжырымдамалар әзірленіп жатыр. Бұл енді демократиялық қоғамның, әлемнің бұрынғы кезеңінде келе жатқан өзінің бір жазылмас заңы. Яғни былайша айтқан кезде біз сол демократиялық қоғамға бет түзігеннен кейін, әлемдік нарыққа бет түзігеннен кейін мынау ашық қоғам болу керек. Ашық қоғамда мынау жаңағы осы көптеген мәселелер айтылу керек. Міне ол енді мына бейбіт шеру арқылы, бейбіт шерудің өзінің тәртібі бар, әлемде өз жүйесі бар, ол тек біздің елімізде емес, ол әлемдегі келе жатқан өзінің ұзақ жылдық тарихы бар. Міне сондықтан бұл жерде біз бейбіт шеруге тыйым салмаймыз деген мынау осы президенттің бастамасы бар, үкімет те қолға алып отыр. Ал енді мынау жаңағы тәртіпсіздік дейді, бейберекет, ол әрине міне осы бейбіт шеруді пайдаланып кететін көптеген мынау элементтер бар. Радикалды элементтер болуы мүмкін, деструктивті элементтер болуы мүмкін, әртүрлі саяси не болмаса діни жаңағы көзқарастағы топтардың шынында да кез келген уақытта осы бейбіт шерудің шырқын бұзып, яғни оны басқа бір неде бағытқа бұрып жіберуі мүмкін, бағытқа, басқа бір жолға, бір басқа бір мақсатқа, басқа бір дифеграммадан көрсетуі мүмкін, ракурстан дейміз ба. Міне сондықтан да біз өз басымыз осы
болашақта мына халықтың несі, ойы, мына мынау біздің мынау өз телевизияның өзінде мына қоғамдық телевизия болу керек өзі. Біз әу баста осы айтылып жатты ғой. Немесе мынау кез келген неде осы бір ашықтық болу керек, бірақ конституция мен ата заңмен оның өзінің белгілі бір шегі болу керек. Мына өзінің шекарасы болу керек деген сияқты әңгіме. Бұл өте дұрыс. Егер осы бір шекарадан аттап кетсең, әрине тәртіпсіздіктің енді белең алатын түсінікті ғой. Сондықтан бұл мәселені де қолдаймыз. Бұл әрі қарай тереңдетілу керек. Оның көптеген нелер жаңағы тетіктері іске асып бейбіт шеруден тыйым салмайды, бірақ дегенмен де енді бұрынғыдай оларда жаңағы тек ескертесіз, иә, оны рұқсат сұрамайсыз деген ол дұрыс. Міне соны әрі қарай сол механизмдер жергілікті жерде болсын, орталықта болсын, үкімет тарапынан осы жаңағы бейбітшілікті қадағалайтын күшті құрылымдар болсын, солардың барлығы бұны ескеру керек деп есептеймін өз басым. Президент енді бұдан былай ата заңға оңды солды өзгеріс енгізе алмайтындығын атап өтті. Бұл өте маңызды әрі орынды іс қой. Бұл дұрыс. Негізі енді президент 7 жылға сайланады, бір ғана реттік деп отыр. Бұл енді дұрыс сияқты, өйткені 7 жылда бір президент 2 жылдың 3-4 жылдың ішінде біздің қордаланған экономикалық күрмеулі түйінді мәселелерді шеше алмауы да мүмкін. Сондықтан 7 жыл бірақ рет. Міне бұны енді кез келген екінші бір президент, үшінші бір президент өзгерте алмау керек. Сосын ата заңымыз болсын, конституция жаңа айтып отырған неміз бар ғой, біздің кеңес дедік, иә, кеңес емес, сот дедік, иә. Міне сол конституциялық сот сосын бәрін реттеп отыру керек. Енді ата заңды шынында да ойыншыққа айналдыруымызға болмайды. Анау ақштың өзінде қарап отырсаңыз 2 ғасырдан астам сол әлі келе жатыр, кейбір нелер болмаса. Сондықтан ол ата заңды ойыншыққа айналдырып беруге болмайды. Оның өзі бір тұғырлы түйінін біз жасап алуымыз керек те, сонымен жұмыс жасауымыз керек сияқты. Әйтпесе кез келген жаңағы саясаткер былай істеу керек, былай істей берек десе, әрбір 10 жылдық сайын, 100 жылдық сайын біз оларды өзгерте берсек тағы да болмайтын сияқты. Өз басым оның берік тұғырлы болғанын жаңағы қалаймын. Осы сұхбатта кей азаматтардың қарызға белшеден батқаны, қаржылық сауаттылықтың төмендігі де айтылды. Бұл сұрақтың екінші жағы да бар, иә, тұтыну несиесін беру тәртібін және коллектор ұйымдардың қызметін қатаң реттеу қажет деді. Бұл да енді уақыты жеткен мәселе ғой. Бұл енді біздің елімізде осы түсінікті ғой, мынау жаңағы әлемнің өзі сол жаңағы несие арқылы өмір сүріп отыр, енді ол түсінікті. Бұл да бізге бұрын болмаған нәрсе, сол нарықтық қатынаспен бірге кірді. Бірақ енді сол халықтың ауыр жағдайдық тамам, мынау тұрмыстың мәселесі ғой, енді мынау жаңағы қымбатшылық болсын, осыдан халық енді бар ғой, оның арасында енді той жасап жатады, енді басқа да көп ондай мәселелерді фактілер бар халық болғаннан кейін. Бірақ енді жетіскеннен алмайтын жағдайлар да көп қой. Әйтпесе сол құмартқаннан жаңағы несиені алуға бір керемет құштарлықтан емес қой, әйтеуір өмір сүру керек. Ол жағдайлар да бар, оның бәрін ескеру керек. Яғни кешірім жасау туралы, немесе анау физикалық тұлғаның жаңағы несі банкроттық дейді ме, сол мәселелер шешімін, осы түйінді мәселенің шешімін таба ма деген ойымыз бар. Сондықтан да әрине мынау экономикалық дейміз бе, қаржылық сауаттылықтың ол халық арасында орнығуына байланысты айтылып жатқан пікірлер дұрыс. Енді қазір экономистер болсын, мамандар болсын, осы халықтың біразын енді мен сауатсыз деп айта алмаймын, өйткені қарап отырсаң бәрібір данышпан былай солай сөйлеп тұрады осы тұрғыдан. Бірақ кейде мынандай осындай әттеген нелер де көп халық болғаннан кейін, иә, мен өз басым соған бір өте бір әркім өзінің жаңағы деңгейі болсын, мына мұқтаждығын ескере отырып, иә, қарыз алуға болмайтын жағдай болса аласың, бірақ дегенмен де ана жаңағыдай заңды атап кетіп басқа жағдайларға баруға біз қарсымыз. Енді коллекторлық ұйым туралы айтып отырсыз, олардың асыра сілтеуі бар ғой, енді түсінесіздер ғой, иә, иә, бас ал десе шаш ал десе бас алатын нәрселер бар ғой. Міне сол коллекторлық ұйымдарға да шектеу жасап жатқанын біз дұрыс деп есептейміз. Олардың өзі заңмен ғана жұмыс істеу керек, қысқасы заңнан аттамау керек деген мәселе ғой. Енді жалпы қоғамның ішінде де, жаңағы әлеуметтік желілерде де жаңа халықтың қаржылық сауаттылығын арттыру туралы мектеп оқушыларына ма, не болмаса студенттерге ме, бір пән ретінде енгізу туралы да ұсыныстар айтылады ғой. Бұнымен қаншалықты сіз келісесіз? Келісеміз. Бұл енді шынында да экономикалық қаржылық сауаттылықты мектептен бастап үйрету керек. Америка болсын, шетел болсын, барлығында мынау жаңағы оқушы балалар өзі әр нәрсені дұрыстайды енді өмірінде. Мысалы енді мен кейбір жастарға қарап отырсам, әрине көбінің жаңағы сауаты бар сияқты, қаржылық, иә, өзінің жаңағы қаржысын, өзінің жоспарын, өмірлік мұраттарын сол финанстық жаңағы қаржылық тұрғыда реттейтін жастар да кездесіп қалады. Бірақ енді сол біздің арамызда көп бола түссе, жаңағы мектептерде арнайы жаңа пәндер болса, арандап қалмайтын осындай мәселелерде мына қаржылық жағынан өте сауаттылық болу керек. Сосын жаңағы пирамидалар дегенді білесіздер, неше түрлі шығып жатыр ғой біздің қоғамда,
алданып калуучулук бар. Азыр энди мына мобилди курулларда болсун, жана электрондук курулларда болсун. Энди мына жаңагы айтып отурган өзүнүн карышынан айрылып калып жатат го неше түрлүү жагдайлар. Мына осыган өтө бир сабаттылык керек сыяктуу калайда. Сабаттылык, биликтилик. Жат мәдениеттерге көзсіз еліктеуден, жалған патриотизмнен, даңғойлық пен дарақылықтан сақтануымыз керек деді. Бұл жерде президент нені меңзеді? Мен енді жат мәдениеттер деген кезде енді былай ғой. Бізде мынау жалпы ұлттық мәдениет бар, еуропалық мәдениет бар деген сияқты, иә? Әлемдік мәдениет бар. Классикалық музыка, классикалық мәдениет, ұлттық мәдениет, оған біз қарсы емеспіз, иә? Жақсыны үйренді, жирен дейді халқымыз айтады. Сондықтан енді президенттің айтып отырғаны мына жат мәдениеттер деген кезде мына кезінде совет одағының кезінде де болған ғой конформизм дейді жастар арасында ғана батыстық даңғаза музыкаларға еліктеу бұл енді мен бір уақытша мәселе ме деп есептеймін жастық кездегі анау рок музыка болсын эстрадалық музыкалардың стильдері жанрлары болады бұл белгілі бір уақыттарда енді бірақ сонымен бірге мынау әртүрлі діни ағымдар бар сол діни ағымдар бар анау жаңағы айтып отырған не бар ғой біздің толып кеткен жаңағы индуизм бағытында кезінде буддистік бағыттағы мына ағымдар 90 жылдары келе бастады ғой содан кейін мынау христиандық бағытта болсын ислам болсын міне осы діндердің аясында неше түрлі бір жаңағы ішіндерде радикалды да болды не болмаса жаңағы бір әртүрлі мынау суицид жағдайын алып келетін жағдайлар көп кездесті ғой міне сондықтан да біз осылардың барлығына өзіміздің төл мәдениетіміз арқылы жауап беруіміз керек мына жапондардың үлгісі түріктердің үлгісі оңтүстік корея дейміз ба енді көп оңтүстік шығыс азияларда көп мысалы ұлттық дәстүрді алға қоя тұрып өзіміздің төл мәдениетімізді бірақ анау еуропалық мәдениетпен синтез жасауымыз керек сияқты кезінде осы жат мәдениет деген кезде біздің мынау далалық қазіргі мынау діни мәселенің бір кішкене ушығып тұрған жағдайында далалық ислам деген бұл дала дәстүрі деген өте мықты болған мұхтар әуезовтің абай жолы романын оқысаңыздар құнанбай болсын басқа кісілер енді қажылыққа барған кісілер шариғаттың жолын жақсы біледі бірақ ұлттық атағұрыптың жаңағы керемет жаңағы нелер қорғаушылары солардың жаңағы несі шырақшылары болды олар міне соны қатал сақтады дала заңдары бірінші тұрды ислам соның ішінде міне соның барлығы кезінде енді мынау ұзақ тарихқа кетсек біздің мынау өзіміздің көне түркілік дәуірімізден келген архетиптер бар исламға кірсек те міне 1508 жылы мұхаммед шайбани керей мен жәнібекке соғыс ашқан қасым ханға соғыс ашқан сонда олар қазақтар тасқа табынады деп енді кейінірек мынау біздің оқымыстылардың арасында шоқан аталарымыз кадет корпусында оқыды медреседен оқыды да ол анау арабтың парсының жаңағы идеологиясын олар классикалық тұрғыда түсінді да қазақтарда дін ислам шала деген көзқарастар бар ол кісінің одан кейін 20 ғасырдың басында да бізде көптеген мынау қазаннан болсын указной молдалар екатерина патшадан басталған одан кейін мынау өзбекстаннан келді бұхарадан келді міне осылардың барлығы мынау радикалды түрде келді да біздің мынау исламды әлсіз деп есептеген соған біздің мынау далалық әдет ғұрып өте қарсы тұра білді біздің алаш қайраткерлері де ол туралы көп қатты жақсы жазды сондықтан бұл жат мәдениет дегенде қазақтың ұлттық дәстүрін исламмен олар симбиоздық деген бар симбиоздық деген жарасымдылық міне ата бабаларымызды мұсылман емес деп ешкім айта алмайды бірақ бұл өзіміздің мынау далалық менталитет арқылы далалық дәстүр ғұрып арқылы міне өзінің қазақтығымыз бірін сақталу керек сосын сіз мұсылмансыз оны міне сондықтан мен ойлаймын мына жат мәдениет дегенде тек қана батыстың жаңағы келіп жатқан неше түрлі ғаламдастыру жаһандану дейді ғой бұл енді жаһандану әрине бұл тоқталмайтын үрдіс қой мына осы тоқталмайтын үрдісті біз жоғалтып кетпеуіміз керек сияқты ол жастарымызға болсын басқамызға болсын көптеген нелер кіреді ол өйткені әр дәуір өзінің корректировкасы дейміз ба өзінің реңк өз бояуларын әкеледі бірақ оған біз мүлде қарсы тұруға тағы да болмайды сондықтан мына жерде даңғойлық дарақылық дейді кейде міне сондықтан біз кейде өткенімізбен мақтанамыз деп айтады президент иә ол да дұрыс енді тым өткенімізді нетпей бір біз алға да қарауымыз керек бірақ өткенімізді ұлықтауымыз керек иә өткенімізді ұлықтап өткеннен тәжірибе алмай болашаққа қадам баса алмаймыз ғой мынау сондықтан мен ойлаймын біз өткен тарихымызды өткенімізге ең қонақжайлығымыз бар кішіпейілдігіміз бар қазақтың көптеген асыл қасиеттері дәстүрлері бар оны ұлықтай отырып біз жаңа дәуірге кішкене бет бұруымыз керек жаңа дәуірдің де өзінің бір ыңғайына көнуіміз керек құл болып кету емес жұтылып кету емес міне қазіргі жапондардың тәжірибесі енді жапондық өйткені үлгі болып отыр жапондар иә еуропалық кетпеді бірақ еуропаның технологиясы арқылы озық технологиясы
Мені сондықтан білім білік дегенде біз сол озық технология жағына көп мән беруіміз керек те. Қазақтың ұлттық дәстүрлері. Мынау ұлттық дәстүр дегенде біз енді халықтың енді дарақылық деген кезде бір кішкене бір мақтан көйлік қасиеттер әлі де бар біздің бойымызда. Әсіресе өз атамызды айтқан кезде, батырларымызды айтқан кезде, мұны осы жерден өтіп біз кішкене өнің өзің разумды дейді орысша айтқан кезде, бір өзің шегі болу керек. Мұны осы шегі арқылы біз өзімізді, өзіміз тануымыз керек, болашаққа баратын жолымызды бағдарлауымыз керек. Ұлттық дәстүріміз, мәдениетіміз, ол архетип болып тұрады. Архетип деген үлгі өнеге, бірақ соның жолында орта ғасырлық деңгеймен кетпеу керек. Біз қазіргі заманның адамы бола тұрып, қазақ болуымыз керек. Үстімізде мына костюм шалбар, еуропалық. Осылай болып отырыңыздар, осылай отырайық, бірақ дегенмен де біздің жан жүрегіміз қазақ деп соғып тұру керек қой. Енді мысалы жапондық киноларды көресіздер, енді жалпы мамандарын көресіздер. Олар енді жапондық самурайлардың несін жаңа шапандарын киіп алған жоқ, еуропалық костюм шалбарын бәрімен отырады үлгіде, бірақ ар жағында жапон. Міне сондықтан бізді де қазақ дегеніміздің біздің рухымыздан, болмысымыздан тек қана кигіз үйді құрып қойып, анау шапан киіп бөріп киіп отырудан емес, олардың бізді терістеп отқан жоқпын, олардың да өзін мынау әлемдік осы заманғы озық дизайн үлгілерімен не киімнің өзінде де не керек бізге, стилизация дейміз бе, сол стилизация керек, сосын оны нету керек қазіргі заманға сай жасап бейімдеуіміз керек сияқты. Ол да бір мәселе айтылмай жатқан. Жалған патриотизм туралы да. Жалған патриотизм, енді жалған патриотизм дұрыс осыдан шығып отыр. Иә, біз өткенімізбен тек мысалы біздің қазақ туралы айтса, біз тек қазақпыз дей бергеннен гөрі біз осы не беріп отырмыз, иә, біздің білім білігіміз қайда, біз қоғамға не істеп отырмыз, ұлтымызға не істеп отырмыз, иә, қандай пайда тигіздік деген мәселеге жастарымызды сол мектептен, университеттерден үйретуіміз керек сияқты да. Ал енді анау бір жетінші атамыз батыр болған екен, мына жерде біз би болған екенбіз деп, немесе қазақ ана халықтардан жоғары болған екен, олар бізге құл болған деген сияқты, түсінікті ғой, қазір айта берсе сөз көп. Біз Алтын Орда теориясын жошы ұлыс дегенді айтып жатырмыз, оның барлығы біздің өткен тарихымыз, ол даңқты бабалардың заманы. Бірақ енді онымен тек қана патриотизм деген қараңыз, сонымен мақтана берсек, басқа білім біліктен артта қалсақ, технологиядан артта қалсақ, ертең әлем бізден қазіргі күйін қандай деп сұрайды ғой. Сендер енді керемет бір озық, бір керемет сондай бір бабаларыңның жұрнағы сендер едіңдер ғой, а сендер соған сайсыңдар ма деген әңгіме болады ғой. Міне сонда біз не айтуымыз керек, біз бүгінгі күнгі ісімізбен жауап беруіміз керек деген сияқты ойды мен аңғарып отырмын. Совет Нұрмұхамбетұлы, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Біздің студиямызға келіп осы сұрақтарымызға жауап берген үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Құрметті көрермен қауым, осымен Ашығын айтайық хабар аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.